Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, Суырда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Сыртқы істер министрлігі мәлімдейді, оңтүстік Кореяда коронавирус жұқтырды деген қазақстандыққа қатысты ақпарат жалған. Отандасымыз барлық қажетті медициналық процедуралардан өтуге және жергілікті билікпен ынтымақтасуға дайын. Лайсудың лаңы бітті. Облыс әкімінің араласуымен Есік қаласындағы ауыз судың неден лайланғаны анықталды. Су таза. Бүгінгі жағдайдан кейін міне ағызғышты ашып көріңіздер. Тұп-тұнық су ағып тұр. 8 наурызда футболдан биылғы маусым ашылады. Ел біріншілігі алдында жетісулық аяқ допшыларды облыс әкімі қабылдады. Сіздерге сенеміз. Алаңға шыққан сайын тақымды қысып жанкүйер болып отырамыз. 8 наурыз елімізде премьер-лига командалары арасында биылғы футбол маусымы ашылады. Биылғы алғашқы бәсекеде жетісулықтарда бақтарын сынайды. Олардың қарсыласы ақтаулық Каспий құрама командасы. Байрақты бәсеке алдында бүгін аймақ футболшыларын облыс әкімі қабылдады. Амандық Баталов жылдағы дәстүр бойынша спорттағы сайыпқырандарға сәттілік тіледі. Өткен жыл жетісулық футболшылар үшін аса табысты өтті. Аладоб Аламандағы сайыпқырандар 2019-да Қазақстан чемпионатында үздік бестікті түйіндеді. Алаңда 33 ойын көрсетті, оның 16-сында жерлестеріміз басымдықпен жеңіске жеткен. Ал биылғы меже бұдан да жоғары. Дайындық жеткілікті бабымыз бен бағымыз қатар жансын деп отыр. Жылдық қорытындыда үздік үштікті еншілеу жоспарларында. Бүгінге дейін жақсы нәтиже көрсетіп келеміз. Сіздің қамқорлығыңыз, спортқа деген ерекше жаңашырлығыңыз, қолдауыңыздың арқасы. Ұятқа қалдырмаймыз, биыл да жоғары орындардан көрінеміз деген сенімдеміз. Мақсат айқын, міндет белгілі. Жаңа маусымдағы басты жаңалық құрама 8 адаммен толыққан. Сербия, Беларусь, болгариялық футболшылар жетісудың сабында. Алдағы үлкен маусым қарсаңында ойыншылар Түркияда оқу-жаттығудан өтіп келген. Жылдағы дәстүр бойынша биылда олар алдымен аймақ басшысының қабылдауында болды. Амандық Баталов жаңа ойыншылармен танысты. Салаға бар жағынан қолдау болады. Тек жеңіс тұғырына жетіңдер деді. Сіздерге сенеміз. Алаңға шыққан сайын тақымды қысып жанкүйер болып отырамыз. Осы жолы да ұятқа қалдырмай, әзірліктеріңізді пысықтап, жеңіске жетулерің керек. Сәттілік. Кездесу барысында облыс әкімі футболшыларға қазақстандық үздік клуб атануға ұмтылу қажет деді. Ең бастысы жанкүйерлер үмітін ақтап, сенім үдесінен шығуына тілектестік білдірді. Айта кетсек, биылғы ел біріншілігінің бірінші турында жетісулықтар ақтаулық Каспий футбол командасымен сынға түседі. Жерлестерімізге біз де сәттілік тіледік. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, жетісу арнасы, Талдықорған. Наурыздың 6-сы мен 8-і күндері Талдықорғанда волейболдан ұлттық лигадағы әйелдер командалар арасында ел чемпионатының 4-ші кеші турнир өтеді. Жастар спорт сарайында жергілікті жетісу клубы Алтай, Алтай 2 және Алматы ұжымдарымен ойнайды. Кезекті кезең алдында Алматы облысының әкімі Амандық Баталов жетісулық волейболшылармен кездесті. Өңір басшысы спортшыларға сәттілік тіледі. Сонымен қатар талдықорғандық жанкүйерлер олардан тек жеңіс күтетіндігін тілге тиек етті. Айта кетейік, жетісу командасы жаңа маусымда жеңіліп көрген жоқ. Барлық қарсыласын ұтып, өз тобында әзірге топ бастап келеді. Оңтүстік Кореяда коронавирус жұқтырған қазақстандық қашып кетті деген ақпарат жалған. Бұл туралы сыртқы істер министрлігі мәлімдеді. Еске салайық, кеше әлеуметтік желілерде оңтүстік Кореядағы отандасымыздан COVID-19 анықталып, оның дәрігерлерден қашып кеткендігі туралы ақпарат тарады. Бұл туралы жергілікті полиция қызметкерлері хабарлады деген қауесет болған. Елшілік өкілдері Қазақстан азаматының вирустан дін аман екенін анықтаған. Ол бірнеше күн бұрын коронавирус жұқтырған адаммен қоғамдық орында тамақ ішіп, қазір дәрігердің бақылауына алынған екен. Корей полициясының ақпараты бойынша осыдан бірнеше күн бұрын қазақстандық азамат COVID-19 коронавирусына шалдыққан адам барған қоғамдық тамақтану мекемесінде болған. Осыған байланысты белгіленген тәртіпке сәйкес, оған және сол уақытта осы мекемеде болған барлық адамдарға, егер аурудың сыртқы белгілері байқалған жағдайда вирустың бар жоғына қатысты тест тапсыру қажет. Отандасымыз барлық қажетті медициналық процедуралардан өтуге және жергілікті билікпен ынтымақтасуға дайын.
Коронавирустан маска сақтамайды. Себебі бұл вирус ауа арқылы тарайтын ауру емес. Маска іздеп сарылғанша жеке гигиенан сақтаңыз дейді жұқпалы аурулар емханасының дәрігерлері. Қазір елімізде маскаға сұраныс артып тұр. Осыны пайдаланып, кәсіпкерлер бағаны шарықтатып жіберген. Нұр-Султан, Алматы сияқты ірі қалалардың дәріханаларында медициналық маскалар таусылған. Сала мамандары халықты маска іздеп даурықпай, жеке гигиенан сақтап, жейтін азық-түлігіңіздің сапасы мен тазалығына мән беріңіз. Коронавирус диктует свои условия. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы да айтты. Коронавирустан сақтанудың жолы маска тағу емес. Қоғамдық жерлерге бармаңыз. Эпидемиялық мемлекеттерге сапарға шықпаңыз. Коронавирус 60-70 градустық ыстық температура жағдайында бірден өліп қалады. Сол себепті шикі азық-түлік тұтынбаңыздар. Алдымен ыстық сумен жуып алу керек. Қолды жиі жуу қажет. Осы тақырыпқа қатысты мәжіліс отырысында бас дәрігер медициналық масканың тапшылығын бұлай түсіндірді. Біріншіден, халық арасында осы дүрмекті пайдаланып, шетелге қымбат бағаға үлкен көлемде маска жөнелтіп, ақша тауып жүрген делдалдар көбейген. Екіншіден, кәсіпкерлер масканы артық сатып алмаған. Масканың көлемін 80% отандық өндірушілер шығарады, бірақ жаңағы шикізаттар көп жағдайда сол Қытайдан келеді. Қытайда осындай жағдай басталғаннан кейін, осы қаңтардың басында Қытай мемлекетінің шешуімен экспортқа қатам салынды. Экспортқа, мысалы, маскалар, басқа да медициналық тауарлар, шикізаттар жіберілмеген, сонымен біздің өндірушілер осындай жағдайда болып қалды. Ес қаласындағы апта бойы тұрғындарды дүрбелеңге салған ауызсу мәселесіне нүкте қойылды. Тіршілік нәрі ластанды деген 3-4 отбасы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне шағымдарын жеткізіп, алаңдаушылықты танытқан еді. Облыс әкімінің тапсырмасымен құрылған арнайы жұмыс тобы судың неден бүлінгенін анықтады. Есік қаласындағы 50 мыңнан аса тұрғын Алатаудан келетін тасбастаудың суын ішеді. Соңғы күндері тұрғындар тіршілік нәрі ластанып жатыр деп дабыл қақты. Су басынан тұнайды демекші арнайы топ ауыз судың неден бүлінгенін анықтамақ болып, тау ішіндегі бөгеттерге барды. Ыдысқа құйып татып көрді, тексеріп білді. Таудың тұнығында мін жоқ, мөлдірдей таза. Осыдан кейін комиссия мүшелері су сүзу станциясына аялдады. Мұнда онсыз да таза тіршілік нәрі бір емес, үш бірдей сусызгіден өтеді. Басты су қақпасынан келген су смеситель арқылы бетонный фильтрларға өтеді. Бетонный фильтрдің ішінде шебенменен шунгит салынған келген мусорларды ұстап қалу үшін. Су полностью соның ішіне отырғаннан сүзгіден өткеннен кейін мына бетонный фильтрларға өтеді. Оды өтіп болғаннан кейін 1000 кубтық резервуарға су өтеді. Оның алдында гипохлорид кальциймен залалдансыздандырады. Обеззараживание воды. Жалпы су таза. Осылайша топ мүшелері су сүзу станциясы мен су құбырларынан еш ақау байқай алмады. Соңында олар етекке түсіп, суымыз ластанды деп шаңғымданғандардың бірі Асия Исаеваның ауласына бас сұқты. Сөйтіп, су жеткізуші құбырларды байыппен тексеріп көріп еді, жұртты әбігерге салған мәселенің себебі бірден белгілі болды. Үйге қарай кіретін жаңа құбырмен бірге ескі құбырда қосылулы тұрыпты. Ауласында тұрған колодеске тұрғындардың өздері де мән бермеген сыңайлы. Алтын адам көшесінің бойындағы бірнеше шаңырақтың жайы осылай. Қыстай тоңазып жатып, жер жібігенде сол ескі құбырдан шыққан балдырлар тұрғындарды шошытып жіберген тәрізді. Ескі құбыр бітеле сала су бірден тұнып тазарып, Асия Исаеваның да жүзі жадырап сала берді. Вода чистая, да. Су таза. Бүгінгі жағдайдан кейін міне ағызғышты ашып көріңіздер. Тұп-тұнық су ағып тұр. Біздің өтінішімізді жерде тастамай келіп, суымыздың ластану себебін анықтап берген бәрлеріңе алғысым шексіз. Бастапқыда лас су денсаулығымызға залал келтіреді деп тұрғындар шағымдана сала, аталған тіршілік нәрі бірден лабораториялық сараптамаға жіберілген болатын. Оның нәтижесі ешқандай теріс емес. Ұлттық сараптама орталығымен Есік қаласының су құбыры бойынша 5 су сынамасы зерттеп, нәтижесі бойынша санитарлық-химиялық және микробиологиялық көрсеткіштерге сай болып келеді. Санитарлық ережелерге сай таза. Сақтық шарасы үшін қайнаған су мен туындырылған суды пайдалануға ұсынамыз. Сараптама дәлелдегендей, аталған судың кесірінен бірде-бір адам ауруханаға түспеген. Ал күн жылына бастағанда тұрғындар ауыз су үйшіктерін ашып көріп, бір рет тексеруден өткісі артық болмайды дейді
жауапты мамандар. Құрманжан Қасымжанұлы, Еркін Тыным Сейтіп, Жетісу арнасы. Елімізде мемлекеттік қызметті алу үшін толтырылатын өтініш саны азайтылады. Облыстық халыққа қызмет көрсету орталығының мәліметінше 2020 жылы қызмет көрсету процесін оңтайландыру үшін 55 түрлі мемлекеттік қызмет 21 түрлі композиттік қызметке біріктірілді. Оның ішінде жер актісін алу қызметі жоғары сұранысқа ие. Бұрындары бұл құжатты алу үшін 4 түрлі өтініш жазу керек болған. Алдағы уақытта барлығы біріктіріліп, сәйкестендіру құжаттарын әзірлеу және беру сияқты бір қызмет арқылы қол жетімді болады. Қазір мамандар жаңа жобаға дайындық жүргізуде. Айта кетейік, облыста жер кадастры бөлімінде былтыр 77 мыңға жуық тұрғынға қызмет көрсетілген. Бұл салада 200-ден аса маман жұмыс істейді. Бүгінде олар жерге орналастыру жобаларын әзірлейді. Учаскелерінің шекараларын белгілейді. Сонымен қатар топографиялық, геодезиялық, картографиялық және тағы басқа зерттеулерді қамтиды. 2019 жылы филиал, осы Алматы облысының филиалы бойынша орындалған жұмыс көлемі 954 миллионға теңгені құрады, соның ішінде 80 мыңға жуық мемлекеттік қызмет көрсетті. Енді Қазақстан Республикасы бойынша наурыз айының екінші сенбісі жерге орналастыру күн атап өтіледі. Жерге орналастырушыларды төл мерекелерімен құттықтап, жаңағы жұмыстарына сәттілік тілегім келеді. Сарқан ауданының еріктілері өрт қауіпсіздігі үшін Барыс қоғамдық бірлестігінің төтенше жағдайлар бөлімі қызметкерлеріне көмегі көп. Аудан бойынша 8571 тұрғын үй араланып, 13683 жадынама таратылған. Жастар тұрғындарға қарапайым қауіпсіздік ережелерін түсіндіріп, тілсіз жаудан сақ болуға шақырып жүр. Біз Парыс қоғамдық бірлестігі төтенше жағдайда қызмет көрсету бөлімімен бірлесе отырып, әр апта сайын өрт қауіпсіздігінен сақтан, улы қазан сақтан атты акциялар ұйымдастырып тұрамыз. Біз өрт қауіпсіздігінен сақтаймыз. Осылай деп ұрандатқан еріктілер тобы бөлім қызметкерлеріне қолғанат болып жүр. Жастар әр апта сайын профилактикалық шараларға үнемі атсалысып тұрады. Қатарында 50-ден аса жас бар. Олар Сарқанда қауіпсіздік әріге акциясы аясында үйлерді аралап, ондағы тұрғындарға өрт қауіпсіздік ережелері мен талаптарын түсіндірді. Саладағылар сонымен қатар әлеуметтік топтар бойынша да рейд жұмыстарын өткізеді. 621 әлеуметтік осал топтар бар, солар толығымен араланып, қазіргі таңда 321 өрт қауіпсіздік бұзушылықтарды қазіргі таңда жергілікті атқарушы органдармен бірлесе бұзушылықтар бойынша жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Тұрғын сектордағы өрт қауіпсіздігі бойынша қамтылып, және жергілікті атқарушы органдармен бірлесе отырып көмек көрсетілді. Ерікті жастар мен төтенше жағдайлар бөлімі қызметкерлері улы газдан сақтан шарасын орталық базарда ұйымдастырды. Онда саудаға келген өңір тұрғындарына ақпараттық парақтар таратып, жадынамалар үлестірді. Бұл халықты неғұрлым көп қамту мақсатында жасалып отыр. Себебі жыл басынан ауданда екі тұрғын үй секторында өрт оқиғасы тіркелген. Бұл акцияның басты мақсаты жаңағындай қарапайым тұрғындар үйде өрт қауіпсіздік ережелерін сақтап, жаңағындай улы газдан, жарақат алудан өз өмірлерін сақтаса деген мақсатта өткізіліп жатқан іс-шара. Қазіргі кезде міне тұрғындарға өздері жаңағындай акцияға атсалысып, өрт қауіпсіздік ережелерімен толықтай танысып, және де біздің қызметкерлермен оларға кеңінен түсіндірме жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ аудан орталығында көмек қолы акциясы да өтті. Нөмірі 22-ші өрт сөндіру бөлімі қызметкерлері әлеуметтік осал топтарына көмек қолын созды. Олар мұржаны тазалау, пешті қалпына келтіру және тұрғын үйлердің ауласын, арық жүйелерін қардан тазалады. Жалпы осы уақытқа дейін осындай 8 акция өткізген. Алмат Хамит, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Талдықорғандағы Асар жаттығу залының қызмет көрсеткеніне биыл 6 жыл. Мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған бұл орында 30-ға жуық ерекше күтімді қажет ететін азаматтар жаттығады. Оңалту орталығына тіпті елдің өзге де облыстарынан жүріп тұруы қиын жандар келіп ем алады. Барлығы аяққа нық тұруға үмітті. Бүгін бұл орталыққа сенім денсаулық сақтау жүйесі жұмыскерлерінің салалық кәсіподағының қызметкерлері келді. Ондағы нәзік жандыларды арнайы құттықтап, гүл шоқтары мен сыйлықтар табыстады. Тіпті аруларға арнап өлеңді оқыды. Арулар асыл жарлар, арулар әрбіреудің шаңырағы, әрбіреге от болып шағылады.
Шахаров Еркелованың мамасымын. Осы асарға емауға келіп отырмыз. Мына барлық аналарды, қыз келіншектерді барлығы мына 8 март мейрамымен құттықтаймын. Келіп отырған мына қыздарымыздың, ұлдарымыздың бәрі аяқтарынан тұрып, шипасын беріп, ем қонып, жүріп осы жерден жақсы болып кетулеріне тілектеспін. Қаңтар айында көп балалы және әлеуметтік аз қамтылған отбасыларды қолдауға ашылған жанұя орталығына бүгінде 1000-нан аса отбасы жүгінген. Мамандардың айтуынша, көбіне келушілер психологтардың көмегіне зәру. Қазірде орталықта массаж саласы мамандары оқытылып жатыр. Алда тіптен визажист тігінші мамандарын дайындатын оқу сабақтарында енгізіп, орталықта йога жаттығулары жүргізілмек. Және орталығына көмекке жүгінгеннің бірі Айнұр Керімбекова. Көпбалалана мұнда массаж сабағына қатысып, осы саланың қыр-сырын үйреніп жүр. Болашақта маман атанып, осы кәсіп арқылы тыйын тебен тапсам дейді. Сонымен қатар Айнұрдың орталыққа кіші баласы да келеді. Олар мұнда ағылшын тілін тегін меңгеріп жүр. Үйретіп жатқандарына, және орталығынан жаңағы екі балам, ағылшын сабағынан жаңағы 4-5 класс оқитын екі балам білім алады, жаңағы түске дейін, екі сағат өзінің жаңағы осы жерде қосымша білімдерін алып жатыр. Және орталығында көп балалы және әлеуметтік аз қамтылған жанұяларға құқықтық психологиялық консультациялар сияқты түрлі қолдау көрсетіледі. Қазіргі таңда массаж мамандығында 10 көп балалы ана тегін білім алуда. Әлеуметтік осал топтағы отбасылардың 40-қа тарта баласы орталыққа келіп, ағылшын тілін меңгеріп жүр. Еске сала кетейік, бұл мекеме осы жылдың қаңтарында іске қосылған. Бүгінге дейін 165 тренинг өткізіліп, 78 кеңес берілген. Орталық жетекшісінің айтуынша, көбіне жанұяға жүгінетіндерге психологиялық қолдау қажет екен. Отбасылардың мүшелерінің мүддесін көтеру, жағдайын, өзінің көзқарастарын өзгерту, мысалы, жұмыс жоқ әйелдер болып жатса, оларға жұмыс тауып беріп көмектесеміз. Если маман жұмыс істейін десе, бірақ маманы жоқ, ондай маман алуға курстарды өткізіп көмектесіп жатырмыз. Біздің орталықта қазіргі күнде 6 маман жұмыс істейді. Бізде штатты күнделікте кеңестер, көмектер көрсетіп атады. Алда орталықта тігін визажист мамандары да дайындалма. Қазірге құрал жабдықтары әзірленіп, оқытушылар тартылуда. Сонымен қатар келушілер сұранысына қарай йога жаттығу залы іске қосылуы мүмкін. Әмина Құдайберген, Мади Байбосынов, Жетісу арнасы. Жалғастырамыз. Ұлттық қолөнер ата-баба мұрасы Талдықорған көркемөнер галереясында дәл осындай атаумен күні дәстүрге арналған көрме өтті. Жамбыл ауданының тұрғыны кәсіпқой шебер Жәмила Есімова жылдар бойы жинаған жүздеген еңбегін ел назарына ұсынды. Шашпа, моншақ, сырға, камзол, орамал. Көркемөнер галереясында өткен көрмеде қыз келіншектерге керекті дүниенің біразы қойылды. Ерекшелігі бұйымдардың барлығы киіз бен тоқымадан жасалған. Ұлттық нақыштағы туындылардың авторы Жәмила Есімова. Он саусағынан өнер төгілген шебер 20 жылдан бері ата кәсіпті арқау етіп келеді. Елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша ұлттық қолөнер ата-баба мұрасы атты көрмеміз қойылған заттар мынау. Ұлттық қолөнер көбісі жаңа жүн бұйымдарынан жасалған. Кеудеше, сырмақ, тоқма бұйымдары да бар бұл жерде. Сосын оқушыларымның енді мен 2004 жылдан бүгінгі күнге дейін дарынды оқушылармен жұмыс жасаймын. Сол ғылыми жобамен осы жүннің қасиетін, пайдасын барлығын сол балаларға зерттеу арқылы үйретіп жүрмін. Ескі дәстүрді жаңғыртқан Есімованың еңбегі еш кетіп жатқан жоқ. Шебердің шәкірттері ұстаздан алған тәлімдерін тірлікке жаратады. Мәселе, мына бір түрлі түсті бас киімдер мен байпақтардың біразы оқушылардың қолынан шыққан. Көрменің мақсаты да сол: өскелең ұрпақты көне кәсіпті қадірлеуге, ұлттық құндылықтарды сақтауға шақыру. Әрине, бұл енді біздің өскелең жас ұрпаққа ол деген мынау эстетикалық тәрбие, одан қалса патриоттық тәрбие береді деп есептеймін. Өйткені осы көрмені көрген бала өзінің жаңағы сонау ата заманнан келе жатқан өзінің қазағының дәстүрін, қазағының мәдениетін бар екенін, соны мақтан ететінін біліп өсетін азамат, ол мен өзім ойлаймын, ол келешекте үлкен, ол өзінің отанын сүйетін азамат болып қалыптасады деп.
Көшпенділер мәдениетін көрермен назарына сұнған көрмеде шевердің 163 туындысы қойылды. Зергерлік заттардан бастап, кестемен көмкерілген көрпешелерге дейін көпшілік көңілінен шықты. Қанға сіңген қолөнерді жанға бірден серік еткен Жәмила Есімованың ендігі арманы үлкен шеберхана ашу. Айзада Оразалы, Ерлан Азамбай, Жетісу телеарнасы. Облыста спортта белсенділік танытып жүрген жастар жетерлік. Бір тобы Талдықорғандағы зияткерлік мектебінде өткен суда жүзу жарысында күш сынасты. Шара қалалық мектептердегі 80-ден аса спортшының басын біріктіріп үздіктерді саралады. Жарыстың алғашқы кезеңі 25 метр қашықтықты еркін әдіспен жүзумен басталды. Бәсекеге қатысушы спортшылардың ең жасы небәрі 5 жаста. Оған қарамастан өрендер су бетінде құшақты кеңге салып, еркін сүңгіп келеді. Тартыс қызу. Жас жасымен ол қызына қарай топтасқан жеткіншектер күні бойы бірнеше сынақтан өтті. Арқамен жүзу кезеңінде бағындырып, топтық эстафетада күш біріктірді. 6 жылдан бастап жүземін, жүзуге айналсам. Сонымен жарыстарға мен 2 жылдай, мүмкін 3 жылдай қатысам. Жарыс күшті өтті, мен бірінші келіп, өте қуандым. Маған сондай жүзу өте ұнайды, бұл өте пайдалы. Суда жүзу жарысына Талдықорғандағы 9 мектептен 80-ге тарта оқушы қатысты. Бұл шара Назарбаев зияткерлік мектебінің ұйытқы болуымен 7-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып келеді. Мақсаты жасөспірімдер арасында суда жүзу спортын дамытып, олардың қабілеттерін шыңдау. Жарысымыздың мақсаты ол мектеп арасында достықты орнату, оқушылардың жүзуге деген талары жақсы көбейіп, оқушылардың саны артуда. Яғни қазіргі біздің жарысымыз жақсы өтіп кетті. Балалардың барлығы қуанышты, өздерінің жетістіктеріне қуанып жатыр. Жарыс қорытындысына сай, команда бойынша бәсекеде бірінші орынды зияткерлер еленсе, жүлделі екінші орын нөмір 14-ші мектеп спортшыларына бұйырды. Ал үшінші орынды нөмір 5-ші мектептің атлеттары місе тұтты. Жеңімпаздарға арнайы дипломдар мен медальдар табыс етілді. Амина Құдайберген, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Талдықорғанда еліміздің ұлттық ұланы оңтүстік өңірлік көшбасшылығының әскери қызметкерлері арасында жекпе-жек сайысынан жарыс ұйымдастырылды. Біріншілікке Қызылорда, Түркістан, Жамбыл облысы, Алматы және Шымкент қалалары сонымен қатар Жетісу аймағынан 100-ден аса сарбаз қатысып жатыр. Жекпе-жек сайысының ашылу рәсімі нөмірі 55-14 әскери бөлімінде салтанатты түрде өтті. Оның да өзіндік себебі бар. Осы бөлімшенің сарбаздары өңірлік және республикалық жарыстарда жүлде алуды тағдырға айналдырған. Бұл жолда ұжымдық есепте жүлдегер атануды жоспарлап отыр. Спорттық шараға еліміздің оңтүстік өңірінен келген 10 команда мерекелік жиынға сап түзеп шықты. 5 жыл бойы біздің оңтүстік өңірлік қолбасшылығының спортсмендері бірінші орын алып отыр. 55-14 әскери бөлімі Талдықорған қаласының спортшылары мықты дайындалынған, арасында спорт шеберлері бар. Сол команда бірінші орын алады деп ойлаймын. Жарыстың ашылу салтанатынан соң сарбаздар Динамо спорт кешеніне жиналды. Олар алдымен жекпе-жек сайысының ката жаттығуы бойынша шеберліктерімен сынасты. Бұл кезеңде спортшы қарусыз қорғанудың үздік үлгісін көрсете білуі тиіс. Мейіржан Бекзатов жекпе-жек сайысына Шымкент қаласынан келіп қатысып отыр. Ол бұл сынақта жоғары ұпайға ие болғандардың бірі. Басты мақсаты спорт шебері атану. Бокстан бастадым дайындығымды. Бокстан кейін жайлап қорғанысқа өттім, қорғаныс төбелесіне. 2014 жылы Шығыс Қазақстанда осыны жарыс өткізген. Сол жарыста мен екінші орын алғам. 85 килограммда. Ендігі мақсат біздің бірінші орын алу. Ката жаттығу аяқталысымен он салмақ дәрежесі бойынша жекпе-жек сайысында кезек берілді. Қатысушылардың барлығы өз аймақтарында үздік шығып жеңімпаз атанғандар. Бұл тізімде 10-нан аса спорт шеберлері өнер көрсетіп жатыр. Олар татамиде барын салып чемпион болуға тырысты. Айта кетейік, жарыста бірінші және екінші орын алғандар наурыздың аяғында Шымкентте жалауын желбірететін республикалық турнирге жолдама алады. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.